Бүгінде цифрландыру экономика дамуының негізгі трендтерінің біріне айналды. Қазақстанда цифрлы Қазақстан бағдарламасы әзірленді. Ол республикадағы технологиялардың қарқынды өсуінің және қызметтер көрсетудің электрондық форматына қайта бағдарланудың негізі болуға тиіс. Бірақ цифрлы жүйеде сиқырлы мәселелер бар болып шықты. Мәселен, әлеуметтік желілерде Халық банк әр қазақстандыққа ай сайын 117700 теңгеден төлеуге міндетті екендігі туралы жарнама пайда болады. Бұл шындыққа жанаса ма? Шерхан Мұратбекұлы анықтап көрді. Шын мәнінде бұл алаяқтар. Банк қызметкерлері қырағақ болуды және көрсетілген сілтеме бойынша өтпеуді сұрайды. Жарнамада көрсетілген сілтемені басқан кезде пайдаланушылар жоқ сайтқа түсет, бұл оның жойылғанын немесе бұғатталғанын білдіреді. Банктың өнімдері, қызметтері және өткізетін акциялары бойынша барлық өзекті ақпарат ресми сайтта қолжетімді, ол халықбанк.кз. Бүкіл әлемдегі тенденция, оның ішінде Қазақстандағы тенденция, бүкіл бизнес, бүкіл қызмет көрсететін салалар барлығы онлайн форматқа, цифровой форматқа көшті. Бұл негізі дұрыс бағытта, бұны әрі қарай дамытуымыз керек. Үкіметтің тарапынан берілетін, халыққа берілетін көмектердің бәрі, үкімет тарапынан берілетін халыққа ұсыныстардың бәрі, услуга дейміз ғой, берілетін қызметтердің барлығы онлайн түрде жүріп жатыр. Бұл дұрыс. Бұған бәріміз үйренуіміз керек, бұны бәріміз қолдануымыз керек. Бұл өте тиімді, өте арзан, өте тез. Бірақ осы бағыт дамыған сайын алаяқтар да дамып келеді. Бұдан басқа алаяқтар тұтынушыларға қоңырау шалып, банк қызметкерлері абонентке жәбірленушінің жеке деректері нақтылап, несиеге өтінімнің мақұлданғанын да хабарлайды деген. Что еще раз? Сегодня от вашего имени была подана заявка на онлайн-кредит. Заявку вы подавали? Откуда вы звоните? Центр клиентского обслуживания Халық банк. Міндетті түрде сізге телефон салады. Телефон шалаты да, сіздің кредит алғандығыңыз туралы, немесе сіздің жеке деректеріңіз сұрайды. Ал банк болсын, қаржы ұйымдары, немесе мемлекеттік мекеме, сізден ешқашан өзіңіздің жеке деректеріңізді сұрамайды. Бұны есте сақтау керек. Егер қоңырау күмәнді болып көрінсе, банктен келісі жүргізбеуді сұрайды және байланыс орталығы 7111 нөмірі бойынша қоңырау шалуды ұсынады. Цифрлы жүйеде алаяқтардан сақтануды Ішкі істер министрлігі де ескертті. Жақында ғана әр адамның ұялы телефоннан сақтану туралы хабарлама жіберілді. Шерхан Мұратбекұлы, Тілеуғабыл Саржанов, Жамбыл Ньюс.